кие дарыған Сайлаубаевтар әулетінің үлкен шаңырағына қадам басып отыр екенсіздер. Алла Тағала басқан қадамдарыңызды құтты береке етсін дейік. Қош келдіңіздер деп төрімізге шығып жаққа құрметті қонақтарымызға ерекше бір шапалақ ұрып құрмет көрсетіп қояйық алдымен ардақтағайындар. Ал бүгінгі үлкен кешімізді, үлкен тойымызды Құдай қаласа құдалығымызды бірігіп бір жақсы бір бірімізді би билеп барып бастап одан кейін үлкен ақ дастарханға құдаларымыздың үлкен шаңырағының төріне қарай қадам басайық ардақтағайындар. Той құтты болсын дейік қанеке. Ой бәрекет. Ой Қуат аға. Барша Сайлаубаевтар әулеті жабайылар елі Құдай қаласа құдаларымыздың қадамы құтты болсын дейік қанеке. Жақсылап бір бірімізбен билеп бір бірімізге тұрмыш жүзімізді көрсетіп амандасып дидарласып қазекен үйге біретін боламыз. Отау құрды жастарым екі елді құттықтап біріктірді бастарым екі жастың бақытына жақсы сөздер сөйлейік бірге отырған құдалар ортаға келіп билейік ойна ойна құдалар жастық шақты биле биле құдалар жүрмеңіздер кеш қалып ойна ойна құдалар биле биле құдалар Рахмет. Аллаң нұры жаусын, құрметті құдағдағайлар. Қалайда ардақтағайлар, біздің бөрімізге алғаш рет шығып отырған біздің құрметті құдаларымызды, құрметті құдағайларымызды өзімізді бөр ықылас көрсетіп, ақ дастарханымыздың төріне алып барайық қанеке. Ал төрлеріңіздер, Алла басып келген әрбір қадамдарыңызды құтты береке етсін, шексіз сауабын жасын дейік қанеке. Қош келдіңіздер дейміз сәлем. Ал ассаламу алейкум, төрлеріңіздер. Ал жоғарыңыз. Ал енді қалған орындарға отыра беріңіздер, құдалар жайғасып болып қалды. Ал ассалаумағалейкум құрметті аталар, құрметті апалар, біздің құрметті төрімізге құда болып, құдайға болып шығып жатқан құрметті азаматтар, Алланың нұры жаусын дейміз. Үлкен ниетпен, үлкен мақсатпен құдаларымыздың шаңырағына қадам басып жатыр екенсіздер. Алла Тағала осы қадамдарыңызды құтты етсін, берекелі етсін, қайырлы етсін дейміз. Алдарыңызға қойған ниеттеріңіз бүгін оңынан орындалып,
Алла қаласа, осы екі елдің ортасында үлкен алтын көпір орнататындай, сондай сыйлы, құрметті, бедерлі құдалардың бірі болыңыздар, бірегей болыңыздар дейміз. Ал енді біздің қазақ үлкен тойдың басында, үлкен келелі жақсылықтың істің басында үлкеннің батасын алады ақтағайында. Ал енді үлкен әулетке келіп отырсыздар, біздің әулетіміздің төресі, біздің үлкен ақсақалымыз, құдай қаласа, сіздердің болашақ келіндеріңіздің осында үлкен атасы отыр. Ендеше сол атамыздың ақ батасын алып, мынау ақ дастарханымыз осы сіздің ақ дұғасымен ашылмай қардақтағайында. Ал илахи әмин. Е, Құдайым олы, құзырлас қоғам қолдасын, астарына адалдық берсін, бастарына береке берсін балаларымның. Өмір жасын ұзақ болсын, келерін келерін айда болсын, дайын қуанышқа жеткізуіне Алла тағала нәсіп етсін. Атам, сен айдан бұрын жылап жатыр енді. Көңілі босап. Келімді көріп отырсыз. Ал, қазір қош келдіңіздер. Мына бата берді деген сөз. Назарбаев түскенде жылаған жоқ, сіз неге жылап отырсыз? Ей, Назарбаевым қайда қолмайсың? Жақсы, жақсы, жақсы. Бүгін енді иә. Маған бешті, мені менің Назарбаев. Сен Назарбаев. Дұрыс, дұрыс. Бүгін саясат жайына қалдырып, иә, бүгін өзіміздің құдалардың туыстың ағайынның арасындағы үлкен ынтымақтың берекенің ерекше үлгісін көрсетіп жақсы той өткізейік ардақтағайындар. Алланың бұйырған несібесінен ырзығынан құдаларыңыздың ақ дастарханындағы дәмнен алыңыздар кәнекей. Түскі астың уақыты досыңның асын қасында жейтін елдің ұрпағыңызды қысылмай қымтырылмай алып отырыңыздар бұйырғаныңыздар. Ал сусын құйыңыздар. Ал ардақтағайындар, мынау ұлыстың ұлы күнімен ата келіп жатқан үлкен қуанышты мерекеміз. Бүгін міне қос балапандарымыздың бақытын, қос балапандарымыздың шаттығын қатар тойлайын деп екі елдің бар ағайын туысы, бар құда жекжаты жиылып бүгін бас қосып отырмыз. Міне Алланың қалауымен Аллаға сансыз мақтау айтайық, Аллаға сансыз мадақ айтайық, басымызды осындай күнге жеткізіп бізге осындай ұлы нығметті нәсіп етіп отырған сол бүкіл әлемдердің жаратушысына сансыз шүкірліктер болсын ардақтағайындар. Қос домбырамен бір жақсы халық әнімен бастайық дүние дейтін. Қабыл алыңыздар. Не бойтесь, давайте.
Құрметті құдалар, енді сіздердің қандай мақсатпен, қандай ниетпен келіп отырғандарыңызды жақсы білсек те, дегенмен сол ниеттеріңізді, сол мақсаттарыңызды өз ауыздарыңыздан естісек деп отырмыз. Мына жерде сіздерді танымайтын, сіздерді білмейтін көп ел отыр. Қандай мақсатпен келді екен бұл кісілердің? Біздің болашақ, осы елдің күйеу баламызда қандай туыстың жақындығы бар екен, барлығын жақынырақ танысып, білісіп отырайық деп, бірінші қолқан сіздерге салайын деп отырмыз, ардақты ағайындар. Мүмкін болса орындарыңыздың бір азамат тұрып, келген жолдарыңызбен, жөндеріңізбен барлығын бізге жеткізіп таныстырып берсе. Біз жақтан келгендердің бәрін осы өзі таңдап берейін. Төр жақтан бастайын, үлкен кісілерден бастайын. Мына отырған апамыз бен атамыз бұл кісі сіздердің бел құдағиыңыздың мамасы мен папасы. Құралайдың мамасы мен папасы бұл кісі. Аты жөнін айтыңыз енді. Яғни біздің... Бекен құда? Тұрсын күл құдағи. Бекен дедіңіз ба? Иә. Бекен құда? Сізді кішкене асықпай едіңіз, мен жазып алайын. Мына құдалардың базасына енгізіп жатырмыз сізді. Онлайн. Солай болып кетті ғой. Нағашы атасы мен әжесі. Нағашы мен атасы мен әжесі күйеу балаларыңыздың. Жақсы, ары қарай кетейік одан кейін. Ары қарай одан кейінгі мынау құдасы менен құдағиы құдаларыңыздың. Ой, бәрекелді. Мөлдір апкесі соның ата-енесі бұл. Есімдеріңіз? Қажыбек пен Нәзигүл. Ой, қандай керемет. Қажыбек құда мен Нәзигүл құдағи ма? Құдағи. Құдағиларымыз. Жанат құдағи мен Әбіл құдамыз. Әбіл Жанат. Бұл кісілер де құданың құдасы өзге. Жақсы. Одан былай қарай мынау отырған құдаларыңыз Айжанның ең үлкен біздің қайынбек әпкеміз Баян. Баян әпкеміз. Баян әпкеміз. Оның бер жағында отырған мына кісі менің жолдасым Ерлан, Айжанның ағасы. Ерлан, сіздің есіміңіз? Менің есімім Ардақ. Сіз кім боласыз? Мен жеңгесі боламын. Ардақ. Құралай мен Айжанның жеңгесімін. Біздің үлкендерімізден ешкім келе алмады. Үлкен қайнағамыз ол кісі келеміз деген қазір әкеміздің орнымызда сол жақта отырған ол кісі өзі денсаулығы болмай ауырып келе алмай қалды. Мүмкін болса ауылдарыңыз қайда жатыр, қандай ел сіздер барлығын айтып отырсаңыз. Ауылымыз Зайсан деген жер, шығыстың адамдарымыз біз бәріміз. Елдеріңіз? Шығыстан. Керейлер бұлар. Керейлер, бәрекелді. Мен өзім Найманның қызымын. Одан кейінгі мынау Құралайдың жездесі. Серік. Гүлназ әпкесі. Гүлназды. Отырған Айжан менен Құралай бел құдағиларыңыз танитын шығарсыздар. Бәрекелді. Так, құданың есімі Айжан, құдағидың есімі Құралай. Құралай. Жақсы. Оның ар жағында отырған кел. Ақмарал. Оның ар жағында отырған
Біздің нағашы ағамыз, шешеміздің артынан ерген жалғыз інісі бар. Сол кісінің қызы, нағашылар жағының представителі Әсем. Әсем. Нағашы әпкесі деп қояды. Нағашы әпкесі, иә. Әсем. Жақсы. Мынау біздің қарашаңырақта отырған ұлымыз қайным Ержан. Ержан. Иә, ең кіші қазіргі осы қарашаңырақта. Одан кейінгі отырған мынау жолдасы, досы Есен. Айжанмен бірге істеген, қазір жақсы араласады, туыс болып кеткен адам бұл кісі. Жақсы. Одан кейінгі біздігі ғой, ол жақта қалғанда. Келесі енді сіздер жақтарыңыз. Жақсы, рахмет. Алланың нұры жаусын, бір шапалақ ұрайық, құрмет көрсетейік. Енді біздің қыздың қолын сұрап келіп отырсыздар ғой енді. Біздің күшін көрдіңіз. Қыздың, иә, қолын сұрап келіп. Үлкендердің батасын алайық, рұқсатын алайық, алдынан өтейік құдалық жолымызбен деп. Бәрекелді, иә. Алла разы болсын. Ата рұқсат бересіз ғой? Рұқсат болды. Иә. Рахмет. Алла нұры жаусын. Ал енді сіздер осы құдаларыңыздың ауласына кіріп келгеннен бастап шашуын шашып, құшағын ашып сіздерге ерекше сый көрсетіп, ерекше құрмет көрсетіп, сіздерді төріне шығарып қарсы алып отырған осы болашақ құдаларыңыздың Алла қаласа елімен жақынырақ танысайық біз енді, бірге танысуды бірге өткізейік. Ал енді сіздермен таныстыратын осында үлкен құдалық, өзіңіз таныстырасыз ба? Жақсы. Біздің самалымыздың әкесі, міне әкесінің қызы өзі самал, папасының қызы. Көріп тұрсыздар ғой. Құдаларымыз бұл ауылдың бәрі таритын шығар бұл кісіні. Иә, жақсы. Бұл ауыл емес, осы жақын алыс төңіректің барлығы бұл кісіні жақсы таниды. Қажы, Қуат қажы дейтін мына құдаларымыз, Алла қаласа. Ал енді Қуат аға, өзіңіз ағайын туысыңызбен. Ассалаумағалейкум, құрметті құдалар. Мына енді келген ханымдарға нұр жолсын. Айтады ғой, қыз мұраты кету ол мұраты жетуі дегенде. Бір оны кішкене. Жоға жақтан таныстырайын. Төрде отырған менің әкем. Аты Сайлау. Үлкен құдаларыңыз. Одан кейінгі отырған әкемнің өзі үш ағайынды болған. Үлкен жаңағы әкеміз қайтыс болып кетті. Одан кейінгі отырған қарындасы, жалғыз қарындасы Қуаныш. Енді өзім маған қайын жұрт жақ танысырып кетейін. Енді атаулар тағыдан не қалды, бұдан қалды. Так, құдаларыңыздың есімі Қуат, құдағиларыңыздың есімі Гүлдан. Бірден неге болаңыздар? Мына жерде отырған менің ең үлкен қайнағам Бейсек аға. Жолдасы ана үйде заттар көп та, біреу тонап кетеді деп қалқып дейді. Болашақ келіндеріңіздің нағашысы. Нағашысы. Ана жерде отырған Қойшан ағадан кейінгі құдағиларыңыздың бауыры. Мына жерде отырған бейіс, сол шығағылардың туған бауырлары. Жолдастары қайда? Бұл жаңағы құдағилар жаңағылар үш ұл үш қыз ғой. Қыздардың үлкені Күлән тапты. Одан кейін Күләймаш. Күлән тәтеден жолдасы ол Сапарғали ағамын еді. Күләймаштың жолдасы бейіс ағамыздың жолдасы Гүлмира. Гүлдәнің жеңгесі мен дейді. Гүлдәнің жеңгесі. Одан кейін өзімнің әлгі ең бірінші көрген құдаларым Қызылордадан. Мына жерде отырған жаңағы менің құдам, мына жерде отырған менің құдам Ғалымжан атаным. Құдағи Алма Қызылордадан келіп отыр. Мына құдаша Ғалымжан құдамның әкесі Амина апай Шымкенттен келіп отыр. Одан кейін міне құданың үлкен әкесі менің әлекең и Динара қарындасы, ең кіші қарындасы. Қос құдаша бұл кісілер. Өзіміз мысалы әкемізден алты ағайындымыз, төрт ұл екі қызбыз. Ұлдың ең үлкені жаңағы Мұрат бауырым. Мұрат сәрі жүкте тұр. Мұраттан кейін Бақтай бауырым. Одан кейін Қайрат Қайрат ағай да жаңа жүрез бол. Мына Қайрат жаңа біздің кішіміз, кішіміз кенжем төртеуміз. И мына Аймашка ең кенже қарындасым. Аймашка ең кенже қарындасым. Жаңа Талдорғаннан әкпем келе жатыр, жаңа Мұраттан кейінгі әкпем олар жолда келе жатыр, қазір әңгіме болып кетіп қалады. Мына Айнагүл жеңгем Бақтайдың жолдасы. Мақсат әйгерім шақыр.
бақыт күл жаумен жолдасы, қайраттың жолдасы. Мұраттың жолдасы кешке қарай келеді. Жолда келе жатыр. Жолда келе жатыр. Мұғалім жұмыстан нетпеді. Мұна осы үйдің қазайыны мен қазайкасы балам. Мен дейсі. Атасының баласы, баламды қоқыма. Атасының баласы Мақсат. Мына өзімнің жаңағы осы үйге келін болып түскеннен жаңағы келін деп өмір айтып күріп қызым дедім. Енді бұрыл бір қызға сұрап отырмын. Ертең әйкең барып мен қызымды да жаңағы қызым десе келін десе сол сияқты. Мына менің қызым өзім. Өзі сұлап екен ғой. Самалдың жеңгесі. Самалдың өзінің несі. 10 жылдан бері Самалға үлкен тәрбие беріп баптаған, дайындаған жеңгесі. Мына жерде отырған мына Болат. Мен Қайрат інімнің құдасы. Мына оператор түсіріп жүрген бала бөкенің баласы, бұл күйеу баламыз. Қайрат иесі. Мына жерде отырған Нұрғали, мен осы Шамшыгүл, Гүлдан, төртеуміз бір класта мына кішкентайымыздан оқығанбыз. Шақырмасақ та келіп алыпты. Айтқам адам көп келмей ақ қойыңдаршы, бәрі келіп алған ғой. Нұрғали, жолдас Шамшыгүл. Мынау Жандос. Жандос менің баламның Мақсатын бажасы, туған бажасы. Жандос осы несінің бәрін не қылатын. Енді өзімді таныстырып кетейін, менің атым Қуат. Жолдасым Гүлдан жаңа. Қызылордада қайтада бауыздап тастайтын қыз. Бауыздап тастайтын. Басқа болды ғой деймін енді. Шыңға алып қойған жоқ па? Ержан. Мынау Ержан. Самалдың ағасы бұл. Самалдың ағасы. Жаңағы мына жерде Бақтай бауырымның үлкен ұлы. Болды ма? Тамағалы болды. Ал қана астан алып отырыңыздар. Болып қалып қой деймін. Қалған енді қатарға жаңадан келіп қосылып жатқан кісілерді тойдың құдалықтың барысында жақынырақ таныстырып өтеміз. Міне аллаға шүкір Қуат ағаны өзіміз тани алмай отырмыз. Бұл кісі әңгімені өлтіретін еді. Бүгін кішкене толқып қобалжып таныстырып жатыр. Ал енді бұланша адамның барлығы түгел есімізде қалуы мүмкін емес. Тойдың барысында тағы да жақынырақ танысып аламыз, білісіп аламыз. Ал қане алдағы астан алып отырыңыздар қане. Бір біріңізді әңгімелесіп кішкене елдің ауылдың жағдайын сұрап отырыңыздар, танысып алыңыздар, білесіздер бір біріңізді. Құда деп төрімізді қабылдауға бұл кісі өзінің үлкен шешімін берді. Кешеден бері зорлы шешімдер қабылдайтын күн болып жатыр ғой. Талайлар тікелей қатысуымен. Ал енді ардақты ағайындар, тойымыз құтты болсын. Құдалықтың негізгі мақсаты осы екі ел бір бірімен жақынырақ білісіп танысып осы құдаларға есік төрімізді көрсетіп осы төрімізден жайылған ақ дастарханымыздан дәм тапқызу болса екінші мақсаты осы үй ішінен үй тігіп шаңырақ көтергелі отырған қос құлындарымызға екі ел болып әке шешесі болып ата әжесі болып соларға ақ батамызды беріп солардың болашағы үшін дұға жасау ғой ардақты ағайындар. Алладан солардың бақытын сұрау. Ал енді сол үлкен батамызды ниетімізді бастайық. Ал енді мына осы әулеттің үлкендерін жаңа таныстырып өттік. Дастарханның басында екі алақанын жайып тұрып алладан сұрап дұға жасап бата қылып жатыр. Осы әулеттегі құдаларыңыздың әкесі, болашақ келіндеріңіздің атасы мен үлкен апасы отыр. Осында сол кісілер бастасын енді. Қуаныш апамыз әзема ақ тілекті бірінші әулеттің атынан осы кісілер бастап берсін ардақты ағайындар. Қош келдіңіздер деп сіздерге деген өздерінің ізгі тілектерін, ізгі тілектерін жеткізсін кәнекен. Ал сайлау ата. Енді жақсылап тілегіңізді айтыңыз. Тапсыратын дүниеңіз болса тапсырыңыз құдаларға. Айналып кетейін құдалар, құдайлар, інілерім, бауырларым, бәрілеріңіздің келген қадамдарыңыздан нұр болсын. Менің балам сіздерге береке апарып бақытты дастархан болуға алла тағалам нәсіп етсін жағдайын. Айтады ғой, келбетіңе қарасам әлгіндей дегенде бәрілерің әйбәт өзім балаларымсың. Кешке бірге келдім, менен арманым жоқ, мен арман, бүгін өлсем арманым жоқ. Отбасыларым аман болсын, менің жақымды берсін, бәлендей енді шөп-шөп, мөп-шөгім бәрін сүйіп жатыр. Маған енді анаяқты көп боқтап қоямын, бірақ ояғы маған ашық екен. Өйткені баламның баласын көрдім көп құдай, оған дәрмен қыламын. Енді бәрілеріңе бақыт тілеймін, бәрілерің
осындай қуанышқа жетіңіздер, ауызбірліктің тымақ болыңдар, алыс берістеріңді үзбеңдер көкі. Сол енді не дейін, тағы енді бата көпшілік қылмайды. Е Құдайым оңласын, қыздырас бұғым қозасын, астарына адалдық берсін, бастарына береке берсін, барған жерін балам гүл-гүлдей жайнатып, ата анасын сыйлауға Алла тағала нәсіп етсін. Аллаху акбар. Амин. Төрге шыққандарыңыз құтты болсын, құрметті құдағыдағылар. Атасы басқан Құдай қосан, үйі бастарын оқтан осап деп міне. Екі баланың арқасында Құдай жерде көріп жатырсыздар. Қуаты мекүлдәнімнің көзінің артымен қарасында бір екі қарғасы. Енді не деймін? Барған жерге бақ, апасын бақытты болсын, ұстаған болсағасы келіп болсын. Екі жаққа да көз ол кіші болсын, адал бала болсын. Енді қуатты жаңағы бала айтпақшы білмейтін адам жоқ қуаты мекүлдәнім енді. Қайранда үйіп отырған жанұя деп ойлаймын өзім. Үш-төрт келінім бар, ешқайсысы бір төрағаны көрген жоқ, дейді алдымнан. Соларды көрген самалымда жаман бола қоймас. Не деймін енді? Аман есен болсын, елдерге аман болсын, қапша келді деп уайымдамай ақ қояйық, тағы да қапша келеді ғой. Заман тыныш болсын, қанымыз тоқ болсын, осында береке дастархан болсын, балалар аман болсын, тек қана жақсылық болсын. Бәрекелді. Үлкен қарияларымыздың, аталарымыз бен апаларымыздың ақ тілегін алып жатырмыз. Алла батасын, дұғасын қабыл етсін дейік. Ал енді осындай әулетіміздің үлкендерінің әдемі сөзінен кейін, ақ тілегінен кейін тағы да бір жақсы әнмен жалғай қардақ тағайынды. Сіздер алдағы астын алып отырыңыздар, халық әні тобығы сай. Ay,
бәрекелді қайындар. Шамамыздың жеткенше шырқап жатырмыз енді. Біз әлші емеспіз. Бәрі болмасаң да ұқсап бақ деді ғой абай атамыз. Ал қанекен, үлкен ас келіп жатыр екен. Алдымызға кәне астарыз орын берейік. Сау болыңыз. Қой болыңыз. Құрметті, бұл алдымызда үлкен ас келіп жатыр. Астан алып отырайық. Құдай енді ақ тілектің арнасын құрметті төрге шыққан құдағайлар сіздерге қарай құрғанды жөн санап отырмыз. Ширек ғасырдан астам елімізді басқарған Дінмұхаммед Қонаев атамыз бірде бір үлкен тойға, бір жиынға барса, сол тойда қазақтың байлысының королі атанған Шәмші Қалдаяқов атамыз отыр екен. Сонымен екеуі қатар отырып қалып, тойдың үстінде әңгіменің арасында қалжыңдары жарасып, бір уақытта Дінмұхаммед атамыз Шәмші Қалдаяқов атамызға қалжыңдап сұрайтын көрінеді. Әй Шәмші, осы қазақтың маңдайына біткен талантты азаматтарының бірі өзіңсің ғой. Сен шыныңдашы, осы қазақ алфавитінде қай сарып сенің жүрегіңе жақын деп сұраса, Шәмші атамыз ойланбастан Димаш аға мен қыны мен әріп жақсы көремін деп айтады. Әй, неге қыны жақсы көресің деп сұраса, Шәмші атамыз айтып жатқан көрінеді. Димаш аға, мен түгілі қы деген әріпті бүкіл қазақ елі, бүкіл қазақ жұрты қатты қадірлейді, қатты құрметтейді. Неге деп сұрап жатырсыз ғой, айтайын, біз қазақ ең бірінші құдайын қатты жақсы көретін халықпыз. Екінші құдайы жердегі пендесі үшін, құлдары үшін түсірген қасиетті Құранды жақсы көретін халықпыз. Одан кейін бүкіл қазақтың қатты құрметтеп сені айтып сөзіне шыққан құдасы мен құдағиы, құдашасы мен құда баласы. Қазақтың қай дастарханын алып қарасаңыз да қазысы мен қартасы, қымысы мен қамыраны, қуырдағы қанты қатар тұрады. Қала берді қазақ деген сөздің өзі аға қыдан басталып қыға бітпейтін бе еді. Одан кейін бүкіл қазақ бірінші Қонаевты, одан кейін Қалдаяқовты қатты құрметтейді, жақсы білесіз ғой деп қазысына қараған арасында. Сол айтпақшы, төрге шығып үлкен құрметке, қадір қасиетке ие болып отырған сіздерге Алланың нұры жаусын дейміз. Ал енді осы құдаларымыздың үлкен көшін бастап келіп отырған құдаларымыздың үлкен ауылдарының үлкен ақсақалдары бар екен, үлкен әжелері бар екен. Біздің болашақ күйеу баламыздың осында үлкен ата апасы келіп отыр екен нағашы жұртынан. Енді нағашыны ұлық деп сыйлаған елдің ұрпағымыз ғой. Үш жұрттың ішіндегі ең жақсысы, ең жанашыры нағашы жұрт деп білетін елдің ұрпағымыз ардақты ағайындар. Ендеше осы нағашылардың тілегімен бастасақ және осы әулеттің үлкені болып келіп отырған біздің баян әпкемізді осы үлкен ақ тілекке қосайық және бекен құда мен тұрсынгүл құдағиға ерекше қошемет көрсетейік. Және үлкен нағашы әпкесі біздің әсем құдашан бөліп жармай нағашы жұртты осы баян әпкемізбен бірге жақсы тілекке қосайық деп отырмыз. Ал қошемет шапалақ бізден болсын. Сіздерді келе жатқан мейрамдарыңызбен құттықтаймыз. Ал енді жаңа үлкен құда айтты, бас құда. Сіз асықпаңыз ол жаққа. Балалардың баласын жетектеңіз. Арзақтан мен келейін, бұл жақтан сіз шығып екеуміз екі ортада шақырып жүрейік. Болсаған жетісін. Ал енді келе жатқан құда құдағи, екі баламыз бақытты болсын. Біздің арманымыздың балалардың бақыты ғой. Балаларымыз бақытты болса бізді жолдамаймыз. Енді семья баба болғаннан кейін білгенде болады. Әлгі шынаяқ сылғыламай тегі тұрмайды ғой. Басымыздың бәрімізден өпкен. Сіздер де бер жағынан тіреу, біздер жағынан сүйеу болайық. Енді бүгінгі қуанышымыз қуанышқа жалғассын. Үйлеріңізден дастарқандарыңыз жиналмасын. Достарыңыз көбейіп, дұшпандарыңыз азайсын. Балаларымыз қол ұстасып өмір бақи. Қауқар тойыдан ар жағында тойына жетемесін, біз соған ұшақпары болып жүрмейді. Әмін, әмін. Рахмет. Алла разы болсын. Ал апамыз. Құрметті құдалар, мына құдалықтарыңыз құтты болсын. Осы екі бала бақытты болсын. Осы отырған туыстардың бәрі солардың барлық жақсылықтарына ортақтасып, дастарқандарыңыз тек жақсылыққа тойға жайылсын. Аман есен болыңыздар, келе жатқан наурыз ұлысымыз оң болсын. Ырысты, берекелі жыл болсын. Мына біздің келе жатқан қызымыз да оң аяғыменен аттап, екі бала бақытты болсын. Әумин.
Ал енді баян құдаша, өзіңізден бастайық енді. Ал енді құрметті құдашын жаттап, ең алдымен құдаларға сәлем берейін әуелі. Құдау ақсияға шағылған көк сиялы мөрі бар, бүгін міне құдалардың көрсет жатқан есік көрі бар деп құдалығымыз мың жылдық болсын ағайын. Қандай жақсы тату болған туыстар, бұндай жерде берекелі ырыс бар. Ағасы бар адамның бар жағасы, інісі барда тыныс бар деп, мынау ұлысы бардың туысы бар деп, міне бір баламыз екеу болды құдамыз, құдалардың сыйластығы бір аңыз, самал біздің Мейрамбек сіздің бала деп құдай жазса, сіз біздесіп тұрамыз, мынау құдалығымыз мың жылдық болсын ағайын. Шаңырақтарыңызға шат бұйырсын, дастарханыңызға әрқашанда осындай сыйлы жұрт жиылсын деймін. Мынау дастарханға салынған міне қазығарда балықтар келіп жатыр, міне керемет деген құда деген қалыптар деп тағы да құдалығымыз мың жылдық болсын ағайын. Ал өмір деген фотодай құбылады, жанымызды кім ұқпай кім ұғады, жамандық жақсылықтан тығылады, әттең әттең мынау өнердің бәрі бойыма тығылады деп осы екі жасымыз бақытты болсын. Енді мына құдаларға қарап отырсам, өңдері жылы жылы жүзді жайлы адамдар екен, сүйкімді жандар екен, өздері мынау намаз хандар екен. Қайда жүрсеңіздер де аман болыңыздар. Қыз өсіріп қыз берген айналайық сіздерден, мейірімге қандық біз махаббатты жүздерден деп, мынау келін жақсы болса үйге көп кісі келеді, келін жаман болса келген кісі кеп кісі келеді, ас құй десең төк кісі келеді, төкпей құй десең сөк кісі келеді деп, мынау жеңгесінен тәлім тәрбие алған самалымыз жаңа жаман болады деп ойламаймыз. Балалар бақытты болсын, айналайын екі жас, сендерге тілек ықылас, өмір берсін тарылмас, көңіл берсін жарылмас, денсаулық берсін табылмас деп, мынау келе жатқан ұлыс оң болсын, ақ мол болсын, наурыздан наурызға жетіп аман есен қалықтап осылай шарықтап жүре берейін. Дастарханда тұрған жылы жұмсақ нан боп қадырымызды білетін осындай сыйлы жан болсын. Мұраттан кейінгі әкпем, үлкен әкпем жаңа Талдықорғаннан келіп отыр. Жездем Жұмақан, әкпем Шайзат. Шайзада. Ал құтты болсын ал. Нұр жаусын. Сау дастарханның басына орын алыңыздар, жайғасыңыздар. Рахмет, Алланың нұры жаусын. Алып келген құдашаның ән алып келмеу мүмкін емес шығар. Домбыра десеңіз, домбыра берейік. Енді домбыра берейік. Кішкене құдалдан кейін дауыс келмей отыр, одан да бір өлең оқып берейік. Жақсы, бір өлең оқып берейік. Тербетініп келеміз автобуста, әжелерде бар еді сөзге ұста. Әрқайсысы өз келінін мақтап отыр, сөз аяғымыз артпай қысқа-қысқа. Менің келінім көнтерлі көнімпаз, менің келінім ақ көңілде сенімпаз. Өз келінім кірпіріңмен жерімпаз. Менің келінім бес күші туып берді, енді менде арман жоқ, басқаларда екеуіме қатып қалған жоқ. Әже деді Екбекбай, отырым сұрауға сөз таппай, өлген анда қалай бір-бір қалай арқалар. Үстінде әдемі жемпірлер сөз тапты деп кемпірлер. Өнір-пөнір дегенде келіндерінің теңі жоқ, нан пісіруге келгенде қолдарының ебі жоқ. Қой сойылып азанда, қайнап жатыр қазанда. Үлкен келін бір келіп, бір уыс тұз салып ол кетті. Кіші келін бір келіп, екі уыс тұз салып ол кетті. Ортаға келді табақтар, қайқан етті табақтар. Қолды салды қонақтар, ләмінде деген жоқ, қайта кетті табақтар. Кім көріпті мынандай әлеметті, тағы да құдаша сәлем етті. Келіні апасынан сұрап жатыр дейді енесінен. Апа, мен осы әулетке келін болып түскелі бір шама жылдың жүзі болды. Бірақ осы уақытқа дейін атам екеуіңіздің бір-біріңізбен ұрыспақ тұрмақ, бір-біріңізге қарап қабақ шыққандарыңызды байқаған емеспін. Елдің аузынан да естимін, сіздерді өте қатты мақтайды. Осынша жыл ұрыспай, сондай бір берекелі ынтымақпен өмір сүрулеріңіздің құпиясы сыры неде деп сұрап жатыр дейді. Сөйтсе апамыз айтады дейді, ай шырағым, оның ешқандай құпиясы жоқ. Біз бұрын жас кезімізде қазақ бұрынғыдай жаз жайлауда, қыс қыстауда өмір сүретін. Бір жазда
атаңның ауылы мен біздің ауыл бір жайлауда қатар қоныстандық. Содан атаң маған құда түсіп, сырға салып, мені ұзатып алып кетіп бара жатты. Ол кезде екі ауылдың ортасында мұндай асфальт жол жоқ, біз атпен жүретінбіз. Атаң алдында, мен артында кетіп бара жатқанда, атаңның ауылы мен біздің ауылдың ортасында үш үлкен қыр болатын, бел болатын. Бірінші қырдан асып түсе бергенімізде, менің астымдағы атым оқыс сүрініп кетті дейді. Сол кезде атаң артына қаратты, «Әй, жануар бір» деп айтты. Отағасының бұнысы не екендеп мен түсінбей ары қарай жүре бердік. Екінші қырдан асып түсе берген кезімізде менің астымдағы жануар байғұс тағы да екінші рет сүрінді дейді. Атаң артына қарап тұрып, оқты көзін қадап тұрып, «Әй, жануар екі» деп айтты дейді. Мен әлде түсінбей дау болып келе жатыр едім. Үшінші қырдан асып, ауылдың төбесі көріне берген тұста менің астымдағы байғұс атым үшінші рет сүрінді дейді. Атаң сол кезде атынан түсті де, «Әй, жануар үш» деді де, сол жерде «Аллаһу акбар» деп әлгі жылқыны жығып сол жерде бауыздап тастады дейді. Менің шырпырым шығып, «Әй, отағасы ау, біздің астымызда мініп келе жатқан атымыздың қандай жазығы бар? Жануар сүрінбек тұрмақ, адам сүрініп жатқан заманда бұл істеген ісіңіз қалай» деп ем. Сол кезде шалым маған артына қарап тұрып, «Әй, кемпір бір» деп айтты дейді. Құдайға шүкір деп айтайын, Құдайға сансыз шүкір деп айтайын, міне қаншама жыл болды атаңмен отасқанымызға. Біз мен оған осы уақытқа дейін атаңа әлі екі дегенді айтқызып көрген жоқпын шырайым. Біздің бақытты өмір сүруіміздің барлық биясы осында деп айтады дейді атам. Шынында да қазақтың әйелдерінің, қазақтың аналарының еріне деген құрметі, еріне деген ерекше ықыласы ерекше болған ғой ардақты ағайындар. Елдің алдына түсіп жүрмеген, елдің алдына түсіп сөйлемеген ардақты ағайындар. Біздің самалымызда ана елі болады деп біз Алладан күндізгі тілейміз, үміт етеміз. Ал енді ақ тілек айтқан барша аналарымыздың құрметіне Рүстем Қоразбаевтың бір жан ана деген жақсы әнін орындап берейік ардақты ағайындар. Аналық бақытты тілейміз біз самалымызға. Oh,
Шуақ жататын табанының астында жұмақ жататын аяулы біздің аналарымыз аман болсын дей қардақ тағайынды. Асыл тас су түбінде жатады таза мінсіз, асыл сөз ой түбінде жатады дей қардақ тағайынды. Мінекей сол ойларының, жүректерінің түбінде жатқан, түкпірінде жатқан асыл сөздің маржандарын жіпке тізіп алып келіп отырған, жүрегінің түбінен сүзіп алып келіп отырған біздің самалымыздың нағашы жұрты бар ардақ тағайынды. Біз өзі нағашыны екіге бөлеміз ғой. Бірін сүт нағашы десек, бірін түп нағашы дейміз. Мен сол самалдарыңыздың сүт нағашылары бүгін қойымыздың төрінде отыр, ақтасырғанның басында отыр. Қорқақ елдің баласын батыр қылған нағашы, қорқақ елдің баласын ақын қылған нағашы дейді ғой біздің қазақ. Ендеше осы нағашылардың қауымымен бөліп жармай ақ осы бейсек ағамыз бастаған үлкен нағашылардың көшіне кезек берсек деп отырмыз, қарсы болмасаңыз. Ал енді шапыла барып қошемет көрсетіп бүтін самалдың бойына жақсы қасиет көріп жатсаңыздар, құдай қаласа осы өз жұртынан емес нағашы жұртынан да анасының ақ сүті арқылы берілген қасиетті ұғыныңыздар. Алла қаласа өзіме тапқане мың жылдық құдалықтарымыз жараса берсін, екі баламыз бақытты өрлі шүбірлі болсын, аспанымыз ашық, заманымыз тыныш болып тойға той болса берсін. Балалар бақытты болсын. Бәрібір сол бақытқа жеңдіелер сияқты көп сөйлемеймін, сондықтан екі жасқа бақытты болсын, денелері сау болсын, өмірі шүбірлі болсын, екі жаққа бірдей жақсылық болсын, жақсылық көрсін, өмір ұзақ болсын. Гүл бітсін, жалықтарыңыз мың жылдық болсын, балаларыңыз бақытты болсын, аман есен болыңыздар. Бәрі жақсылықты тілеймін, көп сөйлеймін, бақытты болсын балаларыңыз. Дүрге шыққан қадамдарыңыз құтты болсын. Мың жылдық, күйеу бала жүз жылдық дейді. Бұған бір жақсы тілек айтып жатыр, соның бәрі алланың құлағына шалынсын. Енді самал қызымыз шаңырақ көтерген деп жатыр. Сол енді күйеу баламыз екеуі қолы мәңгілік болсын, ақсақал сартысты болып, өрлі шүбірлі болып, сол кісілер жақсы болса екі жаққа бірдей болсын, өрлі шүбірлі болып, балашалар көп болсын. Бәрі жақсы тілейміз енді. Төрге шыққандарыңыз құтты болсын. Ақ құдай тағы құтты болсын, балалар бақытты болсын. Ағашылар, қабын әпкеме тілек айтасыздар ма? Қадамдарымыздың гүлі бітсін, құдалығымыз мың жылдық болсын, екі бала бақытты болсын, әрқашанда дастарханымыз жақсылыққа жайылып осы құдалығымыз бір бірімізді көргенде сіз біз деп сыйласып, екі бала бақытты болса біз де бақыттымыз деп ойлаймын. Ал енді екі бала бақытты болсын, сіздердің келгендеріңіз өте қуаныштымын, келгендеріңіз қоп алжығаны не айтарын білмей ақ. Құтты болсын келген қадамдарыңыз. Самал нағашыңыз осылай көп сөйлемейді, көп сындыратын азаматтар. Көп сөйлеген мықты емес, көп сөйлеген мықты дейді ғой. Сондай сабырлы, салмақты самалдың анасын өзін көріп тұрсыздар, құдағиларыңыз. Жүрісі болса осы сабырлы, салмақты қалыппен. Сондай құдағиларыңыз, сондай сабырлы кісі. Ал енді құрметті құдалар, құрметті құдағилар, сіздерден мен бір нәрсе сұрайын. Мен осы жүрген жерде құдалықты үнемі елден сұрап жүремін. Бұрын қазақ қоғамында қазақтың салтында құдағи сақина деген бір керемет ұғым болған екен. Бұрын соңды естулеріңіз бар ма сол туралы? Аталарыңыздан, әжелеріңізден мен екі үш түрлі нұсқасын естіп жүрмін. Естісеңіздер, айта отырыңыздар, қандай жағдайда, қандай мақсатпен, не үшін, кімге тағылатын, кімге берілетін сыйдың түрі болды? Апа, білесіз ғой. Сіз айтып беріңізші. Мен елдің ішінен екі үш түрлі нұсқасын естіп жүрмін осы әңгіменің. Құдағи сақина дейтін жақсы дәстүр бар екен бізде. Сақина, жүзік дейміз ғой, құдағи жүзік. Қазіргі недегі беріп жүрген айтып жатсыз ғой сіздер, жобасы. Бұрыннан да солай ғой, сол бұрыннан келе жатқан.
мен айтып берейін енді, біліп жүріңіздер, мүмкін болса осы дәстүрді жаңғыртайық деп мен елдің арасына ой тастап жүрміз. Мен барған тойда ертеде қазақ қоғамында құдағи сақина дейтін бір керемет салтымыз болған екен. Ардақты ағайындар, қыз бала ұзатылып бір елдің босағасын келін болып аттағаннан кейін арадан бірнеше жыл, көп емес, 5-6 жыл болар, 7-8 жыл болар ары кетсе, сол уақытта сол келін өзінің келін болып түскен елінің үлкендерінің ризашылығын алып, сол кісілердің батасын алып, шынымен де сол елдің үлгілі, сол елдің баталы, сол елдің бір сыйлы келін атанған сәтте ата енесі, яғни келіннің ата енесі өзінің құда құдағиларын шақырып, осындай сіздер сияқты төріне шығарып үлкен той жасайды екен. Сол тойдың үстінде құдалары, құдағилары сөз алады екен. Ардақты ағайындар, құрметті құдалар, құрметті құдағилар, сіздердің өмірге әкеліп, нәрбелеп, тәрбие беріп, тәлім беріп өсірген қыздарыңыз біздің еліміздің келіні болып босағамызды аттаған сәттен бастап Аллаға сансыз мақтау мадақ айтайық, Аллаға сансыз шүкірлік айтайық. Біздің үйіміздің төрінен құт береке арылған емес, біздің дастарханымыздан қонақ үзілген емес. Шынында да біздің еліміздің ұрпағын көбейтіп, біздің еліміздің шежіресін ары қарай жалғатып, осы үлкен аталарының, үлкен әжелерінің, ата апаларының батасын алып жүрген сондай баталы келінге айналды. Сондай керемет тәрбие берген біз сіздерге үлкен алғыс айтамыз. Баланың тәрбиесімен, оның ішіндегі қыз баланың тәрбиесімен міндетті түрде тікелей ана айналысып, біздің қызымыздың, келініміздің осындай жетістікке жеткені ол анасының берген тәрбиесінің ерекшелігінде деп түсінеміз. Сондықтан біз құдаларға, құдағиларға берген тәрбиелеріңіздің разылығы ретінде құдағиымыздың қос саусағына құдағи сақина тағайық деп едік, деп елден рұқсат сұрап, мына қос саусаққа қатар киілетін зергерлерге арнайы түрде тапсырыс бере отырып, соқтырып, сол құдағи сақина дейтін, құдағи жүзік деп айтады енді әр жерде диалектика бар, сол жүзікті құдағиының, яғни келіннің анасының саусақтарына салатын болған. Ардақты ағайындар, көрдіңіздер ме, сол заманда, сол қоғамда қазақтың ертедегі қызын ұзатып арада біраз жыл өткеннен соң саусағына құдағи сақина таға алмаған әйелдердің абырой беделі бірден түсіп кететін болған. Демек бұның қызы барған жерінде дұрыс келін бола алмай жүр, бұның қызы барған елінің ақ батасын ала алмай жүр деген түсінік қалыптасқан. Ардақты ағайындар, көрдіңіздер, бұл қызына дұрыс тәрбие бере алмапты деген түсінік қалыптасқан. ардақты ағайындар, сондықтан қазақ үйінде, қазақтың шаңырағында қыз бала өмірге келген сәттен бастап қыз баланың тәрбиесі үшін бүкіл ауыл болып, ел болып айналысатын болған. ардақты ағайындар, қыздың намысы бүкіл ұлттың, сол ауылдың намысы болған. Біздің қазақ не дейді, еркек бұзылса не дейді? Отбасы бұзылады дейді. Ардақты ағайындар, еркек бұзылса отбасы бұзылады дейді, ал әйел бұзылса ше? Әйел бұзылса ұлт бұзылады дейді. Көрдіңіздер ме, әйелдің тәрбиесінің түп тамыры ұлттың тәрбиесінде жатқанын біздің бабаларымыз ертеден білген екен. Қоғамдағы бүкіл тәрбие мәселесін осы бір ғана сақина арқылы түбегейлі шешіп тастаған, қазіргідей том том кітап жазып, миллиардтаған, миллиондаған қаржы шығарып тәрбие мәселесі үшін жұмсамаған бабаларымыздың ақылдылығы, даналығы, иманының күштілігі соншалық, бір ғана жүзікпен тәрбие мәселесін түгел шеше білген. Оның екінші бір жағы бар, кез келген қыз баласы анасын, әкесін өте қатты жақсы көреді, елін жақсы көреді. Ол қыз бала да келін болып бір елдің шаңырағын аттаған сәттен бастап алдынан кездескен бүкіл қиындыққа, алдынан кездескен бүкіл ауыртпашылыққа шыдап, сабырмен төзіп, соны жеңіп шығу үшін барын салатын болған. ардақты ағайындар, көрдіңіздер ме, менің анамның басқа аналардан қай жері кем? Қоғамда, елдің ортасында ол да саусақтарына құдағи сақина тағып жарқырап жүруі тиіс қой деген сондай ұғыммен ол келін болып түскеннен бастап солай керемет қызмет ететін болған. ардақты ағайындар, енді қазір қоғамда неше түрлі жағдай болып жатыр ғой, неше түрлі еркектер бар бізде, неше түрлі жағдайлар десіп жағаны ұстап жататын сәттер болады. Енді біздің самалымыз шынында да сол гүлдан тәтеміздің анасының саусағына дәл сондай құдағи сақина тақтыратындай сіздердің елдеріңіздің сондай бір берекелі, сыйлы, қайырлы үлкеннің батасын алатын сондай баталы келін болады деп біз үміттенеміз, алладан тілейміз. алла сол бүгінгі айтып жатқан тілектеріңізді қабыл етіп, арадан тағы осы 5-10 жыл өткен кезде сіздердің ауылдарыңызда, төрлеріңізге шығып, біздің гүлдан тәтеміздің сол сақина тағып қайтқан сәтіне куә болайық. ардақты ағайындар, алла сол күнге жеткізсін деп тілеймін. ал енді жаңа айтып жатырмыз ғой, құланың құдасы, құлан қойдың сорпасы деп. Бүгін құдалықтың, құдалардың құрамына біздің Айжан құда мен
Құралай құдағы өзінің үлкен әулеттегі құда құдағыларын қосып алып келген екен ардақтар айтады. Сөздің кезегін ұсынайық ардақтар айтады. Ал Қажыбек құдамыз бен Нәзигүл құдамызға ерекше қошемет болсын. Әбір құдамыз бен Жанат құдағыға тағы да ерекше қошемет көрсетейік ардақтар айтады. Ассалаумағалейкум, құрметті құдалар, көрерменнің сіздерді дүниеде. Енді бүгін міне ауылдарыңызға ат терлетіп, құда болып, қонақ болып келіп отырмыз. Жаңа айтылып жатыр болсын бәрі, сіздер қыз өсірсеңіздер, біз жақ ұл өсіріп, сол балалардың көңіл қосып бір-бірінен. Сіздің бұрыннан өздеріңіз белгілі, мен өзі Суанның жігітім, Жаркенттен. Алматыда тұрғалы 20 жыл болды, жолдасым Зайсаннан. Негізі, сондықтан бұрыннан араласып, қойымыз қоралас, іргеміз аралас болып жатқан, құда жүріп жатты, құдандал болып жатқан туыстарымыз. Бір жағынан осындай туыс тауып, құда тауып келіп отырған мен өте қуанып отырмын, қуаныштымын. Енді 1000 жылдық құда, 100 жылдық күйеу деп бекер атылмаған ғой. Атамыз қазақ кішкентай бала болсын, үлкен қарт болсын, құда деген атқа ие болған адамды құдайындай күткен. Сол құрметтің, қошеметтің куәсі болып отырмыз біз. Ниеттеріңізге рахмет. Осы қуанышымыз, осы сәтіміз өмір бақи бәріміздің есімізде қалатын сәт. Әр уақытта, әр кез құдаларын бүгінгі күнде осы дастархан біздің қай-қайсымыздың болсын. Сіздердің шын ниеттеріңізді, ықыластарыңыздың куәсі. Бізді қалай құрметтейтінің куәсі болып отыр. Осы жақсылығымыз, осы қуанышымыз, осы байлығымыз бүгінгі ұзағынан сүйіндірсін. 1000 жылдық құда, 100 жылдық күйеу болып, балаларымыз бақытты болсын. Екеуі енді қазіргі жас бұрынғыдай емес, біз енді 80-90 жылдың, 70-тен бері қай жылдың адамдарымыз ғой, қазіргі жастың бәрінде, бәрі бар қазіргі жастарда. Жұмыс та бар, істейім десе, тұрмыстық жағдайы да бар, астында мәшинелер бар, мысал үшін. Біздің кезде ондай болған жоқ. Сондықтан езді тек қана өздерінің қолдарында бақыт деген. Соған тек қана атана үлкен кіші демеу болса, сүйеу болса, кішкене қол үшін көмектесіп жіберсе, ары қарай өздері еттеніп кетеді. Адам болып, үй болып кететініне сеніміз мол. Өйткені сіздер өскен ауыл екенсіздер. Біздің жақ құдалардың да жағы үлкен өскен ауыл, бұл кісілердің де үлкен ақсақалы бар еді. Жаңа үлкен ағалары бар еді. Ауырып жүрегі келемей қалды, ана үлкен кісінің кәрияны әкелемей қалды. Сондықтан енді қалған адамдар келіп отыр, жаңа таныстырып өтті. Сондықтан енді осы құдалығымыз ұзағынан болсын, балалар бақытты болсын. Тек қана осы ауылдарыңызға қуаныш тойға келейік әр уақытта. Деніміз сау, еліміз, жұртымыз аман болсын. Міне наурызымыз өзіміздің ұлысымыз келіп есігін қағып тұр. Сондықтан осындай жақсылықта Алла тағала қарнымыз тоқ, қайғымыз жоқ, ағымыз көп болсын, асымыз көп мол болсын, дастарханымыз бай, осындай жағдайда кездесуге Алла тағала нәсіп етсін, қуаныштарымыз құтты болсын. Құда 1000 жылдық құда болайық бәріміз, ұрпағымыз өстіп, өсіп, өніп, көркейе берсін. Мен айтайын деген өзім таныстырып өтейін деген мына Қажыбектің мен туған бажасын өзінен жүкірім. Мен көшірім десі. Өйткені Қажыбек Айжанның туған құдасы. Мен Алматыда тұрғаннан кейін мен жерде біз жақынбыз ғой жақын жерден. Жақын жерден құда жекжат деп біз араласамыз да олар Зайсаннан аңдасанда шақырғанда келеді. Құдасы болмаған біз енді. Соны айтайын деген кешіріңіздер. Басында айту керек. Сүйтіңіздер енді. Ондай болады. Ал енді құрметті құдалар, бүгін ұлыстың ұлы күні сіздердің ауылдарыңызға самал қызымыздың арқасында құда келіп қыз айттырып жатырмыз. Бұл да қазақтың салты. Бұрыннан соңда қыздарыңыз алдына адамдарын келтіріп құрметті сіздерден рұқсат сұратып, міне қыздарыңыздың қолын сұрап келіп отырмыз шын мәнінде. Сондықтан осы біздің қандай мәселемен келгенімізді және құдаға бір ауыз сөзбен айтып еді, құда рұқсатын беріп жатыр, үлкен құда. Сізге көп-көп рахмет. Сіздің ауылыңызға құда түсіп келіп жатырмыз біз. Өйткені баяғыда Абай атамыздың
Абай атамызға, Құнанбай құда түсіп, Жилда анамызға, әжемізге барғанда осылай рұқсатын сұрап, бір топ халқымен, жұртымен барған екен, Ділданың қолын сұрап. Сол сияқты бізде осы келе жатқан қызымыз Абайдың әжелеріне, Абайдың Абайдай олы адамдардың жарларына сай ұлы ана болсын деген тілекпен осындай бүгін ұлыстың ұлы күні сондай бір жақсы тілегім келіп тұр. Осы бізге келген келініміз самалымыз оң аяғымен аттап, бала келін болса бүгін кейін осындай ұлы Абайдың әжесі зередей ұлы ана болсын, домалақ анадай ана болсын. Міне сол домалақ ананың да ұрпақтары бүгін келіп отырмыз алдарыңызға. Сол кісілердің аруақтары қолдап демеп жүрсін. Ал енді бүгін үлкен түйенің ақ қарны жарылған күн десек те болады. Өйткені Мейрамбектің осы тілеген тілеуіміз бүгінгі күнге сай келді. Бір жақсылық, үлкен жақсылық мына Айжан құдамыз бен Құралай құдағымыздың аңсаған, осында отырған барлық туған туысқандардың аңсаған арманы бүгінгі күні жүзеге асып отыр ғой. Сол қуаныш, үлкен қуаныш. Ұзағынан сүйіндірсін, балалар бақытты болсын. Осында келіп отырған, сіздердің алдарыңызға келіп отырған адамдардың барлығы куәгерміз. Міне жақсылықтың куәгері болып келіп отырмыз. Сондықтан ол балалардың жақсылығы бізге де байланысты. Осында келіп отырған адамдардың қадамдары оң болсын. Бізді қабылдап, құрметтеп, құрмет көрсетіп отырған сіздердің қадамдарыңыз гүл бітсін. Бізге бара жатқан балаларыңыздың бағы болсын. Сол елді, және керей елін, керей деген халықты жақсы білесіздер. Мына Зайсан, Шығыс Қазақстан өңірін жайлаған керейлер мен уақ, сонан кейін арғын наймандар көбі. Сондықтан сондай бір керей халқының солардың отбасын көбейтем деп, солардың жаңағы соларды бақытты етем деп бара жатыр сіздің балаңыз. Сол ниет қабыл болсын. Өйткені бірін бірі көре салып үйленбейді. Олар өмірге дайындалады. Сондықтан да сол өмірге дайындықтары бүгінгі балалардың міне соның куәсі болып отырмыз қазір. Балалар бақытты болсын. Үлкені бар үйдің қазына. Міне қарттарыңыз бар екен орталарыңызда. Бұл кісілердің де қарттары бар орталарында. Сондықтан да осы кісілердің жасы берсін, бағын берсін, бақтары таймасын. Ал келе жатқан осы өсіп келе жатқан жаңа екі баламыздың бақтары ортаймай, ата-анадан аса тусын. Сондықтан және айтып жатқан мына баланың сөзіне мен қатты қосылам. Атын кім айналайын? Жандос. Жандос. Бұл құдағи жүзік деген мен де естігенім бар. Мен де қазақ әдебиетінен сабақ бергем. Сонда мен естігенім жаңағы енді өзім ұмытып қалдым ба деп кішкене ойланып қарап отырдым. Құдағи жүзік деген шын мәнінде бұл өте тамаша нәрсе. Бұл осы заманнан заманға қарай бізге бір жаңалық, дұрыс айтасың. Сондықтан да құдағи жүзік ие болсын біздің. Мына Самалдың мамасы, біз құрметтеп сізге құдағи жүзік салып жатайық. Сондай құрметті атақты келін болсын. Қандай құдағы жақсы. Қалған сұрайық әнек. Енді қалған өз, қалай алған өз айтады. Ал енді құрметті құдақтағайлар, бүгін сіздердің шаңырақтарыңызда үлкен қуаныш болып жатыр. Енді бір балаларыңыз екеу болып, міне самалдарыңызды оң аяғымен басқа босағаға аттандыра алып жатырсыздар. Енді балаларыңыз бақытты болсын. Мына менің құдай мен құдағиымның қуаныштарында шек жоқ. Осыдан 7 жыл бұрын бұл кісілерді жылатып қыздарын алып кеткен болатын. Екеуі де көңілдері босап тастап қырғырамай жүрген болатын. Міне енді сол қуаныш, міне біздің қуанышымыз не өздеріне келді. Ол кісілерді жылап десеңші. Енді қыз берген әрине оңай емес қой. Енді балаларымыз жаман емес қазір, не 7 жыл болды. 3 немереміз бар, солардан көрген. Қазір келіп ата-апа барына нағашыларым келіп жаңағы жақсылықтарын көрсетіп жатыр. Қуантып жатыр. Енді осы Айжан кіммен, Мейрамбекпен, Самалымызда
солардың жолын берсін. Тойларыңыз осы тойға ұласа берсін. Біз алыстан осы екі баланың қуанышына келіп тұрайық. Ең алдымен денсаулық берсін Алла. Жүректеріне иман берсін. Барлық жақсылық болсын сіздерде. Мына бүгінгі келе жатқан Наурыз мерекеміз құтты болсын. Осындай мерекеде, осындай қуаныштарда бір-бірімізбен жүздесіп жүре берейік. Енді осы барлық жақсылық болсын шаңырақтарыңызда, өрістеріңіз келсін. Құрметті құдағайлар, екі бала бақытты болсын, дендері сау, амандықта, жақсылықта жолы жүре бересін. Енді мына дастархандарыңыз кең, осындай үнемі жақсылыққа жайылсын. Ал енді екі балаға тілейтінім бақытты өмір сүрсін, ары қарата ұзақ өмір, және дендері сау болсын, әке шешесін қуантып жүре берсін. Аллаға бәрі естіп тұр ма, менің қызым, сенің күйеуің бәрі мына сөзді естіп тұр ма, олар қайда? Ата, міне, міне, мұнда жазылып жатыр. Балалар көріп алады ертең, барлығы естиді. Құлағым жақсы, Алла разы болсын, жақсы жарымыр істейді. Алла бүгінгі бар тілектерімізді, дұғамызды қабыл етсін. Міне, біз дастарханның өзі мен құдаларымыз арнайы осылай жайып отыр, арақсыз. Себебі арақтың бір тамшысы тұрған жерде біздің дұғамыздың, тілегіміздің қабыл болмайтынын жақсы білеміз ғой, ардақтағанда. Міне осындай бір шанс етті күнде дұғамыздың, тілегіміздің қабыл болу ықтималдылығы өте жоғары. Жамағат болып, ел болып дұға жасайық. Жамағаттың ішіндегі бір адамның дұғасы қабыл болса, Алланың мейірімінің шексіздігі сондай, бүкіл жамағаттың дұғасын тілегін қабыл етер екен, ардақтағанда. Осы бата тілектер қабыл болса, біздің мейрамбегіміздің, самалымыздың бақытты болмауға ешқандай хақысы жоқ деп ойлаймын. Алла бақтарын ашсын дейді. Ал енді осы төрімізге шығып отырған құдаларға ұсынылатын бір ерекше дәм бар. Республикамыздың кей өңірінде сақталған, кей өңірі ұмытып қалған, жасалмайтын төсқақтар дейтін бір жақсы дәм бар құдаларға беретін білесіздер. Төсқақсы бұны құда болдық деп төсқақтар дейтін құдаларға. Ал енді сол дәмді біз сіздерге арнайы түрде ұсынайық деп отырмыз. Рұқсат берсеңіздер, төсқақтарды орнына қалдырайық кәнекей. Мен отыз сегізінші жылы үйінің жиырма сәтінде сатсырда туған балам. Мен суамын деп айтып отырмын. Кімнің баласысың сен? Қабыш деген. Ахмет дегенді білмейсің бе менің? Ахмет, Жүніс, Шәкірбай дегенді білмейсің бе? Ахмет, иә, Жүніс. Мен туған нағашыларым бар. Қазір далаға шықсам. Болды ғой, болды ғой. Мен сені тақиттаймын. Біз құдаларды бөліп жармайық деп, бұл кісілерге де бір жақсы тілекті ұсынайық. Құда деген бір ел бар, құдай қосқан, шырайына қазақтың шырайы қосқан, құдаңды құрметтеп сен күте алмасаң, қара жер қақ айырылып құлайды аспан дейді ғой біздің қазақта. Ендеше сол құдаға деген үлкен құрмет тағы да көрсетілсін деп отырмыз. Жаңа таныстырған кезде қуат ағаның, құдаларыңыздың бір ұл бір қызы бар. Олар үлкен жаңа атасының баласы Мақсат құдаларыңызды таныстырды ғой. Мен сол Мақсаттың бажасымын. Осы Мақсаттың келіншегі сіздердің құдағиларыңыз Әйгерімнің туған сіңлісі мен келіншегім. Мен қайын жұртым келіп отыр бүгін осында. Қуат ағамның, Бірләт әдемнің үлкен құдағилары, құдашалары, құдасы. Енді осы кісілерге әдемі ақ тілек берейік. Маған да өмір сүру керек, үйге орғасы деп қойдым. Мен қайын жұртым осында, иә. Жаңа біздің Мақсат екеуміздің қайын атамыз, ғалымжан құдаларыңыз, иә, қуат құдаңыздың үлкен. Бұл кісілер осы әулетпен құда болған биыл, мен қателеспесем, 10 жыл толып отыр, иә. 2009 жылы Әйгерім осы әулетке келін болып түскен. Міне 10 жылдан кейін міне самалды ұзатып отыр. Одан кейін біздің Әмина тәтеміз үлкен осы ғалымжан құдаларымыздың үлкен әпкесі, үйінің тұңғышы біздің осы Шымкенттен арнайы келіп отыр осы қуанышқа. Әмина құдашаларыңыз үлкен. Мен байқап отырмын өзі. Қуат ағам мен Гүлдан тәтемнің құдағилары өте ұйымшыл екен. Ауызбіршіліктері керемет. Бір бірін таниды ма, танымайтынын білмеймін. Бірақ екеуі бүгін бірдей матадан көйлек тіктіріп келіпті. Байқасаңыздар, иә. Алма құдағимен, иә, біздің құдағи, иә, Құралай, иә, құдағиды өздеріңіз байқасаңыздар, бірдей киініп тіктіріп келіпті. Мен байқамаппын. Форма киіп келген ғой құдағилар, білінді өздері. Мен енем, апам, осы кісіге сөз берейік, одан кейін
жа Динара сай кетип калды. Биздин төрдө келип отурган Кайрат агабыздын кудасы атын Болат ага, ия. Сизди косуп, тагы болсо кудалар жокпу, ия? Ия, болсо. Аулеттин болсо кудаларына жакшы тилеп кезегин берейик. Бул кишилер шетинен каржылар энди. Алла каласа. Барган шаңырақтар биік болып, босағалары берік болсын. Мына дастархан тек жақсылыққа жайылып, өстіп, әрдайым қуанышта бас қоса беріңіздер. Ассаламу алейкум, қадірлі қонақтар. Жаңа жандос біздің енді күйеу баладан баламызды енді тең енді. Біз енді қойкенде мінезі өсуінде жаңесіздер құда болып жатсыздар. Шүкір Аллаға бізді жаңа айтып жатыр ғой. 10 жылдың аяқтағы болды. Осы уақыттың бәрі айшу арамызда болған жоқ. Құда деп айтқан жоқпыз. Ағаға не болып жүрміз. Алла нәсіп етіп былтыр бірге бәріміз қажылыққа барып қайтып келгенде міне. Мынау енді келген қадамдарыңыз құтты болсын. Енді мынау кез келген әке шеше ең алдымен ұлын емес қызын ойлаған ғой қазақ халқымыз. Өйткені қыз қай кезде отбасында оның орны ерекше, ол қай кезде болса да мынау отбасының берекесін, ағайын, туыс, бауырларын жағдайын ойлап отырады сондай қалып. Енді сол атана қызды жақсы жерге барса екен, судай сыңып баға ашылса екен деген ниет арман ғой. Енді жаңа қыз баланы кез келген атана үшін өзінің қыз баласын асқан сұлулығы болмайды. Енді мынау қанаттыға қақтырмай, мынау тұмсықта соқтырмай, күнге күйдірмей, суыққа тондырмай мәпелеп өсірген қызым міне бүгін өтен жұртқа дейміз, енді сіздерге мына аттандырғалы отыр. Ол енді қыз ұзату оңай тірлік емес, біздің басымыздан да өтті. Бірақ енді ол табиғат өмірдің заңдылығы ғой. Су мен су қосылады, адам мен адам қосылады дейді ғой. Бұл кісі енді айтатын маған, самал кірсе мен қосылып кетемін бірге кетемін деп. Бағана сол сөзін айтып жатыр, ол жырлап жатыр. Біз енді бірінші екі қыз ұзаттық, шүкір Аллаға өмір деп жатырмыз ғой. Сондықтан мынау енді қыз бала өзінің әке шешесінің бауырларының ризашылығымен барып жатса, бұл әрине керемет нәрсе. Ол адам көңіліне қуаныш болатын нәрсе ғой. Сондықтан бұлеке көрге сіздерге мына айтарым, мына самалымыз барған жерінде баға ашылып құтты жүре барып жатыр деп мен де шерше аз естіп жатырмын, қуанып жатырмыз. Енді мынау құдай сіздерге енді айтарым, мынау араларына қарым қатынас ешқашан суымасын. Мынау жұрттан жазған жамандық көрмеңіздер, тек жақсылықта қауышып жүре берейік. Мынау өзі Қытайдың ұлы данышпаны айтқан екен, 1000 шақырымдық жол алғашқы қадамнан басталады деп. Сондықтан мынау алғашқы қадамымыздың самалдың мейрамбектің құтты болсын, ұзағынан болсын, бақытты болсын, жақсы жаны семіртеді дейді. Тілектен жақсы әдемі айтқан емес дейді, оны қабыл боламын дейді. Сотын қабыл болсын бәрі. Әумин. Құдалар, төрге шығандарымыз құтты болсын. Сенің жолдасың бар ма? Иә. Адамдарымыз құтты болып, бір елге құда болып жатырмыз. Енді не дейміз, 10 жыл болды деп жатырмыз. 10 жыл болды әйгерімізді ұзатқанда. Біз білмей, бұл кісілерді бірінші рет көріп бердік. Сіздер жақын жерден білісіп жатсыздар, ол да жақсы. Біз сондай қорқа-қорқа берген жерімізде, енді осы кісілерден жақын адам бізге жоқ қазір.
көкем мен Гүлдан деген өте бір елді айтамай мен жақсы адамдар. Шүкір деймін оғанда. На, біздің Айгерімнің жанында өмір бақи самал еріп жүрді, еріп жүр әлді. Оған жоқ, оғана. Қуатты күшін деп тұр құдағы. Самал деген сондай жұмсақ қыз енді. Құтты болсын, барған жері бақытты болсын. На, ауызбіршіліктеріңіз мол болсын. Баламызда ғой, бүгісілер үшін бізде қуан, сондай қуанышта жүрміз. Не дейміз, бақытты болсын балалар. Ауызбіршілігіміз мол болып, көрген қызығымыз осы бірге болсын. Әрдайым бірге жүрейік, құтты болсын. Екеуміз бір-бірімізге тартқан көңіліміз болсын. Қалай екеуміз Гүлдан екеуміз. Рахмет. Қош келдіңіздер. Мен сіздерді жақсы әулетпен, алтын әулетпен құда болдыңыздар. Оған кейін өздеріңіз көздеріңіз жетеді. Мен өзім толық сеніммен айтылам. Себебі жақсылықтың бәрі осы әулетте. Жақсы сөздің жақсылықтың бәрі осы әулетте. Өзім ризамын осы әулетпен құда боламын. Екі жас бақытты болсын. Тек қана қуанышта ғана басымыз жинау, бастағымыз тек қана жақсылыққа жайылсын. Рахмет. Рахмет. Енді бәрі жылап тастады өксіп. Шынында да қуаныштан бір қимастықпен шығып жатқан көздің жасы ғой ардақты ағайындар. Қызымыз барған жерінде бақытты болса екен деген ананың бір толқынан шыққан көздің жасы. Ал енді біз бүгін ауылынан ұзатылып бара жатқан самал өзінің туып өскен елін, өзінің туып өскен жерін, ауылын ұмытпасын деген ниетпен қазақтың бір жақсы әнін орындағалы тұрмыз. Біздің мақсат екеуміздің қайын жұртымыз Қызылорда болғандықтан осы әнді арнайы Қызылордадан алдырдық. Қызылордалық ақын Ибрагим Исаның сөзіне жазылған шымкенттік Құралай Сәтмұхамбетова дейтін әнші композитор қыздарымыздың, замандастарымыздың әні ауылға барам дейді, елге сапар деп айтып жүрміз, сол әнді орындап берейік. Самал ауылын сағынғанда тыңдап жүрсін. Мен келіншегім ауылға барам, ауылға барам деген кезде осы әнді айтып беремін, бірден сағынышы басын қуады. Ama sen ilgi
болмайды. Қамысында шан тілеймін елге маңдайды. Ет жақындарым аттанып кеткен келбеске, көз көргендерде азайып қаптан солғайды. Ауылға барам бәрі де туыс ел жақта, аңқылдайды олар, қарамайды олар бар жоққа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам, сүйініп тұрып анам сүйенген шарбақта. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам, сүйініп тұрып анам сүйенген шарбақта. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам, сүйініп тұрып анам сүйенген шарбақта. Ауылға барам жол жүрем бүгін ел жаққа. Ал ауылға деген сағынышымызды осылай кішкене басып аламыз енді әнмен. Ал құрметті құдағилар, құрметті құдалар, жаңа құдағи жақсы айтып жатыр, біз сіздердің ауылдарыңызға құда түсіп келдік, қыздарыңызға сырға салайық деп, сол қыздарыңызды біздің елдің келіні қылайық деп арнайы түрде баламыздың жүрек қалауымен келіп отырмыз деп құдағи жақсы тілек айтып жатыр ардақты ағайындар. Енді сол бір тарихи сәтке кезекті берейік. Барлықтарыңыздың жүздеріңізде үлкен толқу бар, себебі алып келген сырғаларыңызды сол болашақ келіндеріңіздің құлағына салмай сіздердің де бір арқаларыңыз кең болып отырмайтыны анық қой. Жүздеріңізде үлкен бір толқу тұратыны анық. Енді біз сол бір сәтті біз жасауға рұқсат берейік. Сіздер дайын болсаңыздар, қыз дайын дегендей, иә, біз осы қызымызды сіздерге көрсетіп, сол сырғасын салдырып, көрімдігін алдырып, осы үлкен екі жақтың үлкендерінің ақ батасын алып, одан кейін бір үзіліске шықсақ деген үлкен ой болып отыр ардақты ағайындар, қарсы болмасаңыз. Ал ендеше біздің құралай құдағи дайын болса, біздің әйгерімнің жеңгелері, самалдың жеңгелері дайын болса, біз енді көптен күтіп отырған, сіздер астаға күтіп отырған сол болашақ келіндеріңізді ортаға алдырайық ардақты ағайындар. Шапалақ ұрып, қошемет көрсетіп, міне Мейрамбек балаларымыздың жүрегінің қалауы болған өзінің болашақ өмірін осы арумен байланыстырам деп ниет еткен екен. Міне самал келіндеріңіз, қыздарыңыз бүгін алдарыңызда. Ал енді самал, атаңа бір қарап қойшы қазір. Жоқ, ол өз балам ғой. Қазір алдырамыз, күйеу баланы алдырамыз. Амасы міне құдай қаласа өзінің сүйікті болашақ жарын өмірге алып келген ата анасы міне. Құралай, ал көмектес, құлағын шешіп қазылап дайындап әкетті. Сырға тағы болсын. Әрине, толқып жатыр. Айтып көмектесе бересіз. Сіздер жақтан ән болсын енді. Басып бар зәңге, салып алайық, иә. Сіз айтыңыз, айтпесе. Сырға салып жатыр ғой, уже әнін салатын ауылы басты. Қарекей. Толқып жатыр ол кісі, оңай ма? Осы күнге қанша жылдар армандап, қанша жылдар аңсап жетіп отыр ол кісі де. Толқуы заңдылық. Қазір Мейрамбекті алдырамыз, одан кейін айтасыздар, асып қойыңыздар. Ой, бұрынғаның Мейрамбек, қалып беріңіз. Рахмет ардақты ағайындар, міне.
Міне, біздің көптен күткен ішке сабыр сақтай. Көптен күткен міне. Самалымыздың құлағына сырға салындар дақтағайындар. Міне ойдағы мақсаттарыңыз, армандарыңыз Алланың қалауымен орындалып жатыр, Аллаға шүкір міне. Енді біздің күйеу боламыз осы елдің, иә. Нағыз хан болатын күйеу ғой енді бұл, Алла қаласа. Міне Мейрамбек. Асылым айтып барсаңызға сәлем беріп жатыр. Ал енді қарасаң көз тоятындай бір-біріне жарасқан осы қос жұпқа деген ардақтағайындар, баталарыңызды алайық қарсы болмасаңыздар. Иә, екі жақтан екі бата алайық. Қос атасы, қос тарыққан қос құмдарымызды қос бата беріңіздер. Ата көрдіңіз ба? Міне бір атаңызға бір сәлем беріп қойыңыздар. Жаным атам. Құсын өзі, анам мынау көңіл босамайды. Күйеу баласын көріп көңіл толып отыр. Ал енді ата, енді бір бата беріңіз. Қазір кішкене басылып отыр. Ата басылғанша сіздер жақтан бір бата болсын. Ана кісі берсін. Сендер енді Алла жолы. Әр уақыт қолдасын. Екі баламыз бақытты болсын. Аспанда ұшқан ақ құдай. Құдай жұптарыңды жазбасын. Ал ата. Ал енді. Ей Құдайым, оғыр қызымның жасында қолдасын, барған жер балдай батып, судай сіңіп, сол жерді бақыттылық қылуына сіздерге ешқандай жаманшылық сөз естіртпеуіне Алла тағалам нәсіп етсін. Амин. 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 Тек қуаныштан шықсын көз жастарыңыз. Ал міне көпшіліктің алдында сіздерге үлкендер сенім артып бата беріп сүйіп құттықтап, ал ардақты ағайындар, жарты сағат үзіліске шығайық қанекей. Осы дастарханның батасы болсын әрбірге. Атаңның жасын берсін. Атасын деймін, жолын өлмейді ғой маған.